құрметті тыңдармандар сіздердің назарларыңызға болат атабаевтың фейсбук парақшасынан алынған жазбасы қытай лагерінде қамақта отырған қандас діндес тағдырлас жандардың үміті ақталар ма қайдан мына түрімізбен алысқа шаппаймыз суырылып серік шықты Өміт. үміт соның өзің қалай тұсауласақ деп отырғандар жүр сіз түк білмейсіз біз білеміз себебі біз қытайда өстік жетілдік білім алдық қазақ жігіті қытай қызын зорлаған сосын олар жиналып қазақ жігітін ұрған ұйғырлар қытайдың бизнесіне кедергі келтірген өрттеген қытай лагер ашуға мәжбүр болған сөздің нобайы геноцидтің бастамасы осы екен әй көке қыз зорлаған қазақты жазала бизнеске нұқсан келтірген ұйғырларды сотта қылмыстарын әшкереле бір ұлтты сол үшін репрессияға ұшырату қайдан келген тағылық фашистердің концлагері 21 бірінші ғасырда тибеттіктерден басталған қанды қырғынның ресми жалғасы бұл 1930 жылдардың ортасы австрия мәдениет зерттеушілерінің үлкен бір форумында қызу пікір талас жүріп жатыр өнерді бұқара халыққа жақындатудың жолындағы мемлекеттік органдардың қызметі талқылануда классикалық өнердің үстемдігі ұрып тұрған кез баяғы сол мадақ ах моцарт беу бетховен ох бах мәдениет философы теодор Адорна сөз, қылып, сөз алып к чему нам весь этот опыт классической музыки если к власти гитлер деп те отырыпты қазақшасы айтқанда бұл классикалық музыканың тәжірибесі не керегі бар бізге егерде гитлер билікке келсе рухани азғындық билік басында отыр вы қытайдың істегенін біз де істейміз деген үрді шүріп жатыр қазақстанда тек қазақтар ғана қожайын қалғандар шаңыраққа қарасын оларға шектеу қою керек қордайда қазақтың ақсақалын дүнгендер ұрыпты көрдің ба естідім сол дүнгендерді сотта басқаларыңда не жұмысың бар аяқтарын тартып жүреді а онда қытай лагерді дұрыс болып шықты ғой қылмыстың алдын алу шарасы екен ғой е, -е, -е. деңгей ұрып тұр көршінің қылмысы үшін менің бала шағам зардап шегу керек екен правовое государство болған әңгіме ратбек қажы интервью беріп отыр қажеке қазақ жастары басқа дінге кетіп жатыр екен астафирулла бұл ең ауыр күнә басқа ұлт жастары мұсылмандық жолына түсіп жатыр бұл өте жақсы құбылыс уағыздың түрі примитивизм мәтінді оқыған карима қызы.